Жеңешемнің кіршең еді, сонда да қағып көрем бір шегені. Қырғыздың әуенімен айтсасың, қайтейін бұл жеңешем жүрсе кері. Миыңа тоқып отыр, мен айтайын бұл әннің шығуының бір себебі. Атеке жырық деген батыр өліп, қырғыздың қозған екен мұң шемені. Атеке, атеке деп жоқтап айтқан қырғыздар әуел бастан ырш еледі. Кененге осы әуенмен көңіл айтқан Османқұл да сол елдің тіл шебері. Қырғыздар әлі күнге адам өлсе осы әнмен жоқтап айтып мұң шегеді. Ал жеңгем сол жоқтауды айтысқа кеп қазақтың қабырғасын шын сөгеді. Біреулердің қаңсығын таңсық қылмай не айтып жүргеніңді білсең еді. Затаевич мың әнін тауып берген біздің ел әншеледі, жыршеледі. Сол қазақтан бір мақам таппағанын халқымның жігеріне құм себеді. Айста Әселхан мен Әсиядай өзіндік сарыныңмен жүрсең еді. Заң жоқ десе сенерем біздің елде, ән жоқ десең Құдай ау кім сенеді ай. Ауыстыр деп ау әніңді, тағы да бәле шығардың. Мен келін болған Жетісу, отан емес пе жыр әннің. Елу ақын 80 бақсым бар, сене қоймайды ау бұған кім. Сүйінбайдан қалған мың әуен, Жамбылдан қалған 100 әуен, рух беріп әрбір қазаққа, даласын тербеп тұранның. Нұрғиса бабам бір еді, шыңға да біткен шынардың, Есенқұл салған естәнге жастайымнан шын құмармын. Бір шешімін ұйғарып, ән таппай жатсам қиналып, бір амалын қылармын. Ән ұран жазған әдемі, құлаққа жаққан әуенні, сазгер әрі елбасы қайнатамнан ән сұрармын. Өнерге кенде емеспіз, бір әнге кенже емеспіз, домбыра күйін бұрармын. Ән таппайтұғын жөнім жоқ, өнерлі елге келін боп, бір ән таба алмай даурығып өле қоймайтын ой шығармын. Ол бір дауыс жаман шықты сатырлаған, әйтеуір бәрі тірі атылмаған. Ұсталған жерің жеңге осы шығар, сүріндау аяқ асты атың жаман. Сүйінбай Жамбыл менен Есенқұл деп атаның атын айтпас ақылды адам. Дәл сендей келін көрсем көзім шықсын, қайнатаның атын айтып қақылдаған. 21-і ақыр заман болады деп жөн шығар енді басты қатырмаған. Келіндер қайнатаның атын айтса, келгені осы емес пе ақыр заман ай. Жеңеше байқап тұрсам бәлеңіз көп, тым құрыса келіндік кәдеңіз жоқ. Президентсіз ештеңе шеше алмайтын, сенсіз де әкім қара төреміз көп. Әуеніңді әдейі айтып едім, тарихта қалсын деумен әдеміз боп. Елбасыдан сұраймын деп қоясың, байқаймын қайнатаңнан дәмеңіз көп. Президент бар жұмысын тастақ қойып, енді саған жүреме әуен іздеп ай.